Маусымның 17-де Екібастұздың орталығына ретро автокөліктер, мотоциклдер жиналды. Көліктердің жасы да әрқалай. Соның ішіндегі америкалық Кадиллак сонау 1986 жылы зауыттан жасалынып шыққан. Сам своими руками. Өзім өз қолымен қалпыны келтірдім. Оған немерем көмектесті. Бір жылдың ішінде осы қалпыны келтірдім. Үш жылдан бері жүріп жүр. Әрине қала көшелерінде сирек жүреміз. 1986 жылы шығарылған. Айтарлықтай көне емес шығар. Дегенмен қанша күш жұмсағанымды есіме түсірсем, оған бір 150 жылдай сияқты. Аликан Мырза қаламыздың кәсіпкерлерінің бірі ретро көлікті немересіне сыйға тартқан екен. УАЗ 69 көлік болса америкалықтан 20 жылға үлкен. Иелері оған қыруар қаржы салып, 4 жыл бойы бүгінгі қалпына келтіру үшін тер төккен. Және айтуларынша салынған ақшаға бүгінде жүріп тұрған екі шетелдік көлік алуға болар еді дейді. Ал көрмені тамашалаушылар бұндай шараға дән риза. Я очень рад, что Екібастұзда ретро автокөліктер көрмесін ұйымдастырғанына қуаныштымын. Көне автокөліктер тамаша ғой. Өзіміз жас кезімізде ГАЗ-21 көлігімен жүргеніміз. Іші кең, жұмсақ, тіпті түнде рахаттанып ұйықтап шығуға болады. ГАЗ-69-да тамаша көлік. Барлығына рахмет. Осындай көрмелер көп болсын. Баркас В-1000 автокөлігі Социалистік Герман Демократиялық Республикасында 1972 жылы шығарылған. Мемлекет құрғанымен олардың шығарған көліктері түрлі елдердің жолдарында жүр. Соның бірі Екібастұзда сақталған. Бұдан басқа екібастұздықтардың назарына бірнеше ондаған жылдық тарихы бар екі дөңгелекті мотоциклдер де ұсынылды. Тіпті қатысушылардың бірі граммофонды да ала келіпті, және ол да әлі жұмыс істеп тұр. Субтитры сделал DimaTorzok.